жыл басынан бері елімізде 17 жеті астам интернет алаяқтық дерегі тіркелді ішкі министерлігі өткен 10 айдың статистикасын ұсынды алданғандардың көпшілігі яғни 6200-ден астам тұрғын арзан бағада тауар ұсынғандардың құрғын айлықкен. олар алаяқтарға жоқ тауар үшін алдын ала төлем жасаған ал 2000 мыңға жоқ адам инвестиция салуға шақырғандардың арбауына түскен мамандар сақ болуға күмәнді инвестициялар тексерілмеген сайттар оңай берілетін арзан тауарға сенбеу керек бұдан бөлек банк және құқық қорғау органдары қызметкерінің атын жамылып қоңырау шалғандарға 4,5 мыңдай адам алданып жеке деректерін ұсынған осындай деректерді азайту үшін қазір операторлар шетел нөмірлерін спам деп қабылдап бірден тоқтатуға кіріскен содан бері 63 миллионнан астам қоңырау бұғатталған